Технология мен цифрландырудың дамуының арқасында интернет желісінде магазиндер сатушылар көбеюде. Әлеуметтік желілер арқылы сату екі тарапқа да тиімді болды. Тұтынушыларды әдемі фото, арзан баға, үйге жеткізіп беру сияқты ыңғайлы сәттер қызықтырады. Алайда осы сәтті алаяқтарда пайдалануда. Олар интернет арқылы үлкен аудиторияны қамти отыра, өзі туралы аз мәлімет беріп, анонимді түрде қалып, дау туған жағдайда жоқ болады. Ізін суытып кетуге өте ыңғайлы. Осындай алаяқтардың арбауына түсіп қалған жерлестеріміз қаншама. Департамент защиты прав потребителей города Астаны Куанышев Ерболу. Осы жазда мен қиын жағдайға тап болдым. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментіне жүгінуге тура келді. Департамент өкілдері мені дер кезінде білікті маман Қалдыгүл Қасенқызына жолдады. Өз маманының майталманы бұл істе 100% жауап береді деген маған жол сілтеді. Мен басында сене қоймадым, бірақ сонда өзін жақсы жақтарынан танытып, жоғары кәсіби маман екенін дәлелдеді. Резе сараптама жасап, жағдаятта өзінің оңды кеңесін бере алды. Екі апта ішінде істі бітіріп, толық ақшамды кері қайтарып берді. Қазіргі таңда көп қазақстандықтар алаяқтарға алданып қалған жағдайда кімге және қайда жүгінуге болатынын білмей жатады. Олар 100% мөлшерде қол үшін созып, сіздердің құқықтарыңызды қорғап шығады. Менен өзге де үлкен мөлшерде алданып қалған тұтынушылар бар. Дер кезінде органдарға жүгінсе, шешілмейтін мәселе болмайды. Сегодня, наверное, наши казахстанцы не все знают, что нужно, что есть вообще, даже многие не знают, что есть такой департамент. Өз кезегінде тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөніндегі омбудсмен институты құрылады. Ол мемлекеттік органдардың қызметті қадағалау үшін ұсынылады. Яғни азаматтық қоғамның спикері рөлін атқарады десек те артық емес. Оның міндеті 19 миллион тұтынушылардың әр қайсысын тыңдау, өз қызметі барысында жүйелі проблемаларды зерделеу және анықтау. Сондай-ақ тұтынушылардың өкілі ретінде қызмет ету туындаған мәселелер бойынша дер кезінде тиісті органдарға баяндау. Бұл туралы тікелей мемлекеттік биліктің жоғары эшелондарына президентке дейін осы мәселелерді шешу бойынша ұсыныстар жолдау болып табылады. Абай облысы құрылғалы бері тұтынушылардың құқығын қорғау туралы департамент құрылды. Сол кезден бастап біз осы департаментпенен тұтынушылардың құқығын қорғау қоғамдық бірлестігі өзара ынтымақты түрде әріптестік жұмыс жасап келеміз. Әртүрлі саладан түскен тұтынушылардың шағымы бойынша бірге жүйелі түрде және заңды түрде бірге шешіп жұмысымыз жанданып келе жатыр. Тұтынушы құқығын нұсқан келтірілген жағдайда бірінші тұтынушы өзі наразылық хатын жазады кәсіпкердің атына. Егер ол жауап бермеген немесе оның талабын қанағаттырмаған жағдайда тұтынушылар құқығын қорғау қоғамдық бірлестігіне немесе тұтынушылар құқығын қорғайтын департаментке келіп өтініш қалдыра алады. Шешуге қиын жағдайлар мысалы бізде кейде экспертиза жағынан кішкене қиналып қаламыз. Кейбір тауарларға экспертиза жасату үшін, сараптама жасату үшін ондай орталықтарда кейбір заттарға жасалу мүмкіндігі жоқ. Қазіргі уақытта қазақстандық қоғамда азаматтардың құқықтарын, оның ішінде тұтынушылардың құқықтарын тиімді қамтамасыз ету мақсатында елдегі қазақстандық тұтынушылардың құқықтарын қорғау жүйесін жақсарту мақсатында тұтынушылардың ұлттық қауымдастығын құру жоспарланған. Қауымдастыққа қазіргі уақытта Қазақстанда тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласында жұмыс істейтін барлық қоғамдық ұйымдар, соның ішінде жергілікті ұйымдар да кіреді деп болжануда. Заңдарды және басқа да нормативтік актілерді әзірлеу кезінде ұлттық қауымдастық келесу міндеті енгізілетін болады. Ботагөз Мұратқызы, Константин Укранев, Арлан Исапов, ТВК Алтай телеарнасы.